мынау көбірек тоқталған, енді тарих үлкен ғой. Бағанада айтып жатсыз, 30 жылдық өмір деген уақытпен салсақ ол секундтарға татымайды деп, шындығы да солай ғой енді. Сол көп өзіңіз індеткен тақырыбыңыз бұл түркі үш қағанаты. Осы түркі үш қағанат дегенде біздің есімізге түсетіні сұлу қаған ғой. Сұлу қағанның осы тарихи рөліне, Суяб қаласына, жалпы осы түркі үш дәуіріне кішкене тоқталып өтсеңіз. Да. Бұл мен осы тақырыпты алған кезде мен осы тақырыпты алуға алғашында мен академияға барғаннан кейін Хун тарихының жылнамасының зерттелуі Хун танудың тарихнамасын жазамын деп Келдіңіз. Алдым, өзім мақсат қойдым. Жылға таяу сонымен айналыстым. Сөйтіп жүрсем, бұл менің өмірім жетпейді екен бұған. Оның тарихнамасын жазу үшін ана 3000 жылдық Қытайда қалай зерттелді, Ұйғыр қалай зерттелді, Орыс қалай зерттелді, Қазақ қалай зерттелді, Түрік қалай зерттелді, Араб, Парсы қалай зерттелді, Еуропа қалай зерттелді. Тарихнама деген сол ғой. Әрине. А бұның кітапта қолыңа түсе бермейді бәрі. Бір жағы ол үшін пәлен жыл ол жас адамның ғана жұмысы екен, менің маған қол емес екен бұл. Ол білмегендігім үшін емес, ол ананың көлемі жетпейтіндігі. менің қарным жетпейді ананың, өмірім жетпейді ананың. Иә. Сон сөйтіп жүргенде мына Нәбижан Мұхаммедхан деген тарихшы бар, Білем. сол бір кісі дейтін біз. Жаңағыны көріп, ой аға дедім, мынау шынында сіз мынау балатадан шыға алмайсыз ғой. Мынау түркіштердің дәуірі деген бір атаусызға жатқан тақырып бар. Менің өзім жиған терген Қытайдан алып келген осыған қатысты жазба деректерім бар. Мен соны берейін, сіз мына осымен айналыссаңыз қалай болады деді. Мен мақұл көрейін деп оның әлгі газеттен, кітаптан, әр жерден жиған біраз нәрселер бар екен. Солармен танысып, енді ойланып кеп, осыған тоқтадым. Тоқтаған себебім мына орыс бұрынғы біздің 5 томдықта, 4 томдықтарда, мына бүкіл жалпы тарихта бұған бір жарым бет, екі беттен Не? артық орын берілмеген. Атап қана өте салған, әйтеуір ол қайдан келді, қайда ол қалай неге жоқ болып кетті, оның артындағы халық қайда деген мәселе ешқандай зерттелмеген. Айтылмайды. Сонымен осыған кірісіп, 5 жыл осының соңында табан алмай 5 жыл осымен айналыстым мен. Ол үшін неге 5 жыл айналыстым? Біріншіден бұны түркіш 7-ші ғасырдың, 8-ші ғасырдың қағанаты. Және оны ол кезде қағанат деп ешкім мойындамаған, хандық дейтін, түркіш хандығы. Соны зерттеп қарасам, бұл қағанат хан емес, хандық емес, қағанат екен. Қытайшада кэ хан дейді. Ханшау, ханго дейді. Мына нені хандықты ваңдық дейді, мысалы ваң хандық. Державаны, империяны жаңағы не дейді, ханго дейді. Сон неге олай десек, оның шарты таптым. Оның шарты сол билеуші хан, қаған өзінің руласты аталас руластарының басын құрап бір мемлекет құрса, ол хандық. Ал енді ол жан жағындағы көрші елдерді бағындырса, ол жерге олардың арнайы тұтықтар, дутың дейді, мына орыстардың генерал губернатор деген сияқты. Сондай өкілдер жіберіп, әскери құрамамен ана бағындырылған елдерден салық жинау, сол елді бағындырып ұстап тұру үшін. Сонда бұл қарасақ, түркөш хандық емес, бұл қағанат екен деген көзім жетті. Ал енді осының құрамында кімдер болды дегенде, оның рулық тайпалық құрамы қандай болды деген мәселе анықтауға тура келді. Әрине. Сосын ең негізгі мәселе менің бір өзімді өзім бір қанағатпен өзім өзім риза болатыным. Мен осы түркіш қағанат құрылардың алдында геосаяси жағдай қандай еді? Бұл қайдан шықты мынау қағанат?
Осын көршілер кімдер еді? Қарымға, дипломатиялық қарым-қатынастары осы кезде қалай еді? Дегенді анықтау үшін сол кезде бұл қағынған таң патшалығының ең дүрілдеп тұрған заманы. Осы батысқа қарай жорық жасап, осы Орталық Азияның біраз жерлерін басып тұрған кезі. Екіншісі мына екінші түрік қағанаты. Бұның дүрілдеп тұрған кезі. Үшіншісі мына тибеттердің Қытай менен текетіресте тұрған мына алты шаһар, Ұйғырдың алты шаһары бар, ана таңғұттардың жері бар, өзінің жері бар. Олар соның қолында болған. Бұлармен қарым-қатынас қандай болды? Хан таң династиясымен қандай болды? Түрік қағанатымен қандай болды? Сосын мына жақтан батыстан келе жатқан араб халифатымен қандай болды? Ол кезде орыс деген аты жоқ қой, орыс деген. Осы төрт тарабындағы төрт үлкен империямен қарым-қатынас қандай болды дегенді анықтауға тура келді. Бұны анықтамай тұрып, түркіш туралы ештеңе айтуға зерттеп жүргізіп деген ол ақымақтық болады. Жеңіл тек қана болады, өте шоу айту. Сол төрт жағын анықтадым. Сол үшін ол кезде енді бұған жаңа Қытай тіліндегі аудармалар, Қытай тілінің өзі, сосын түрік қағанаты кезіндегі мына тас жазуларды зерттеу керек болды. Тас жазудың аудармасын, түрікшесін, қытайшасын, ұйғыршасын, орысшасын, сосын қазақшасын. Бес аударманы қатар қойып қойып салыстырдым. Қарасам бір-біріне ұқсамайтын атаулар, жаңсақ пікірлер дұрыс оқымаған. Бізде ғана Ғұбайдолла Айдаров деген түркілік, Жолдасбековтің аудармасы. Алтай Аманжолов болды. Ау. Алтай Аманжолов деген Алтай Аманжоловтың аудармасы. Бұлар ана социалистік жүйенің атауларына соның талдау бағалау ана несінен шыға алмаған бұларды қарасаң. Мысалы бодын дегенде бұл бір құлғалық, қарағалық дейді. Тегін дегенде құл дейді. Сосын алғы архи дегенді бұлар абоз дейді. Осыны дұрыс аудармағанда, соны салыстырып келіп, бұлардың түркіш қағанатымен қарым-қатынасы осының ішінде шыға келді. Түркіш қағанатымен Тони Көкпен бірге, Тони Көкпенен кім Көтегіннің түркіштерге қарсы үлкен соғысы. Сөйтіп жан жағымды ашып, сол қарасам Тибет сұлық қағанға қызын береді, ханы. Мына жақтан көк түріктер білге қаған өзінің қызын кімнің қызын кімге береді? Сұлық қағанға береді. Сосын Қытай өзінің бір тайтайын ол жарысып қорға алмаймын деп Қытай қызын береді. Тек арабтан ғана қыз алмаған, қалған үш империядан қыз алып, бұл сұлық қағанның тұсында түркіш ең гүлденген заманы болды. Онымен қоса менің анықтағаным тұңғыш рет түркіш қағанатының заманында сұлық қағанның тұсында бүкіл түрік халықтарының құнынан бері қарай келе жатқан өзінің ақшасы болмаған. Төл ақша мына теңге сұлық қағанның тұсында сол қағанның атынан ақша, алтын ақша, мыс ақша, күміс ақшалар шығарды. Соларды немістің Қытайдағы нелерінен тауып, соны кіргіздім сонда. Демек, ақша шығарған, бүкіл Жібек жолының бақылауын қолында ұстап отырған, содан алым-салық алып отырған, соның қауіпсіздігіне жауап беріп отырған осы үлкен жолдың бойында неше түрлі шағын қалалар, бекіністер пайда болғандығы. Міне осының бәрі сосын осы кейде олармен соғысады, кейде одақтасады. Сөйтіп жүріп, бұл 38 жылға дейін түркіш қағанаты дәурендеді. 92 оның үйінде түркіш қағанаты қашан құрылды деген мәселеде 5-6 түрлі жорамал болған. Кілаштарын бірдеңе айтқан, көмілеп бірдеңе айтқан, бешүрін бірдеңе айтқан, Қытайлардың өздерінің несінде бар, түріктердің соның бәрін салыстырып кеп, мен
692 жылы құрылды деп тұрақтастырдым. Бүгінгі дейін ол өзгерген жоқ. Бәрі мақұлдады. Сосын бұл қашан жойылды дегенде 766 деген екі датаны тұрақтастырдым. Қазір бүгінгі дейін барлық энциклопедияларда басқалардың бәрінде осы бойынша жазылып айтылып келе жатыр. Енді сонда түркіш заманында ең үлкен оқиға мынау 751 жылғы Атлақ талас шайқасы. Араб әскері мен мына қарлық түркіштердің бірлесіп Кәушенді бастаған 80 мың Қытай армиясы шабуыл жасап келгенде мына Тараздың түбіндегі Атлақ отлық деген бекіністе 5 күндік соғыста 80 мың әскерден 9 мың әскер қалдықты Кәушенді. Сол 9 мың әскерін алдына салып қашып әрең жанын сақтап кетті. 20 мың Қытайды арабтар айдап алып кетті. Қолынан алып бірден келетін деген өнері бар ана мынау деген дені сауларын Қытай айдап кетті. Қалғаны өлгені ана көшеде бекіністе дейді, жүретін жол қалмады дейді өліктен. Соны аттап өтіп ана Қытай қашып құтыла алмай қолға түсіп Кәушенджінің өзі әрең-әрең жанын алып кетті. Міне осы Атлақ талас шайқасы бірінші рет араб пен түріктердің қарым-қатынасы ынтымақтастық байланыс орнаған датасы деп есептеймін мен. Екіншісі осы арқылы исламдық ақырын-ақырын сол мына Мауреннахр оңтүстік жақта келе бастады. Түркілер қабылдай бастады. Соғдылар қабылдай бастады. Енді осыдан кейін енді мен неметкенім содан мына кешегі дейін қару асынған бір Қытай әскері осы бәлен 751-ден кейін біздің территориямызға қару асынған Қытай келе алған жоқ. Вот мінекі Атлақ талас шайқасының қаншалық зардап алғаны Қытайға. Қытайлардың өзі жазады. Біздің осы арабтарға қарыстырып, түркіштерді соған қосып, дұшпанды қып, шабуыл жасағанымыз бұл үлкен қателік болды. Біз батыс шекарамыз бүкілдей қаңырап бос қалды. Сөйтіп біз неше жүз жыл батысқа жорық жасауға мұршамыз келмеді деп өздері жазады. Соны келтірдім ғой мен. Оның кейін осының нәтижесінде мына біздің халқымыз ұйымдаса бастады. Қалалық және көшпенділіктің арасы жақындай бастады. Оның нәтижесінде мына Отырар сияқты керемет қалалар пайда болып сол жердегі әлемдік өркениеттің орталығы осы Бұқара, Хорезм, Отырар, Самарқан осы жерлерде Ферғанада. Содан енді исламның өркениеті кіру арқылы өрлеп даму үстіндегі ислам өркениеті мен түркілік өркениет қосылып әлемдік ғылым өнерге өркениетке Әл-Фараби да келді. Әл-Хорезми да келді. Қашқари да келді. Баласағын да келді. Юғынеки да келді. Кейінгі Әлішер Науаин бергі ғой. Ибн Сина келді. Пәленбай Әл-Фарабилер, Пәленбай Сайрамилер, Пәленбай Хорезмдер. Осы егерде ислам келмеген болса бұл жерге. Біздің халқымыз сол көшкен күйінше тағы сол неше ғасыр көшіп быт-шыт боп жүрер еді. Міне осы біздің кезегі советтік тарихшылар айтқан бұл атын өтір келіп біздің мына дамудың ұлт болып ұйымдасып келе жатқан халықты быт-шыт қылып қырып жойды деп арабтарды кінәлайды. Сосын екінші келіп Шыңғысханды кінәлайды. Осы Отырарды күйретті. Біз ұйысып келе жатырдық деп. Оның бәрі білместік әңгіме. Ислам өркениеті бізге соншалық ұлы тұлғаларды берсе әлемге. Оны не деп айыптайсың? Мақтану керек қой онымен қайта. Сосын Шыңғысханның жорығы Отырарды күйрету. Отырарды күйреткенде ол Шыңғысханды ақтайын деп отырған ешкім жоқ. Бірақ
Сол Чыңгысхан чакырып алган сол Кайырхандын өзү кой. Отурардын ол ана Хорезм шахтын отурардагы өкүл акымы. Бунун заманында түркүлөр парстанып кетти. Парстана баштады. Мына эгер сонун мен коса Кайырхан Чыңгысхандын 500 керуенин 500 тирип тонап адамдарын өлтүрүп ананын акеген товарларын бен түк көрмөгөндөй талан тараж кып акыр осуну эстиген Чыңгысхан энди жорук жасам мен эмне жасайт күчү тасып турган сылтау керек сол 500 тирип керуенди нин кегин кайтаруу үчүн Кайырхан деп чабады го азаптап өлтүрдү отурар талкандады бул энди отарлык үлкөн жоруктардын алгачкы кезеңинде баардык адамзат тарыхында болгон жорук жасагандар барган жеринин баарын кыйраткан ол анык кай болсо атактуу патшалар колбасылардын алдынан ким килим жеп карсы алып кетип кырып жоюп кул кылып сатып империя курду го баары Чыңгысхан да сонун бирөө бирок Чыңгысхандын урпагы экинчи урпагы түрктөнө баштады үчүнчү төртүнчү урпагы мусулман болду сүйтүп биздин алтын ордо казак ак ордонун казак хандыгынын курулууна үчүнчү урпак төртүнчү урпак өлчөөсүз үлөс кошту биз сол аркылы казак болуп мемлекет болуп калыпташтык сакталдык сондуктан таяктын эки учу бар го алгачкы кездеги кыргынчылык бар сосын өлөнгө чейинки аларга да кала керек аларга да сауда керек аларга да өзүнүн мүддөсүн коргоо керек гүлдөнүү керек окуу керек кылым ийгерүү керек мына сол кездеги мына керемет биздин хандарыбыз дүйнөгө келди мына Зардыхан аганын эңбеги тарыхый эңбегинде осу зерттөөлөрдү мен ылгый айтам үч нерсе Зардыхан бизге тарых кылымына үч үлкөн өзгөрүш акет кыскасы казак тарыхын калай жазуунун методологиясын мурункусунун баарын жокко чыгарды жаңы нерсе келди ал эмне биринчиси мынау казак мемлекеттилигинин дәстүрлүү жалгастыгы деген коллективдик монография жаздык баарыбыз онун баарына Зардыхан ага өзү башчылык жасап биринчи ирет биздин тарыхыбызда казак мемлекеттилигинин тарыхый жалгастыгы дәстүрү жалгастыгы демек анау аркы заманнын сакконунан бери карай бул үзүлмөй келеаткан мемлекеттик бул аяк астынан чыга калып аяк астынан жок болуп кеткен дүйнө эмес биринен бири жалгашып келген биринен бири алатынын алып жаңысын кошуп кечеги бүгүнкү заманга жеттик деген методологияны калыпташтырып кетти ал киши экинчиси моңгол улустук бийлиги дәүрү дегенди калыпташтырды моңгол улустук бийлиги дәүрү деп отурганыбыз мына хандардын дәүрү жошинин урпагы чагатайдын урпактарынын бизге эмне акеп бергендиги сол кездеги натыйжелер табыштар мемлекеттилигибиздин калыпташуу тилибиздин калыпташуу диндин орногуу биржола мына осу улустук бийлик дәүрү бул Чыңгысхан дәүрү эмес Чыңгысхандын дәүрү бол чынында кыргынчылык дәүрү болду алгачкы кезең ол адамзат тарыхындагы ортак бир касирет бул ал энди мына кейинкилер өз бийлиги үчүн болсо да эмне үчүн болсо да алды менен алар түрктөндү сосун исламданды мусулманданды сосун биздин жаңы дәүрүбүз башталды мына осу жаңагы дәстүрлүү жалгастылыгы улустук дәүрдеги бийлик сосун мына ак ордо казак хандыгынын баасы алтын ордодон бөлүнүп чыккан ал кезде мурун тарыхчылар да ак ордону айткызбайды го элемейтин билди сол баягы жестокый бек баягы монгольский игадан башка эчтеңе айтылган жок го мурун мына осу үч үлкөн бир адам үчүн бир тарыхчы үчүн осунча методологиялык зерттөөдөгү төңкөрүш деп айтууга болот муну кадимки революциялык осуну орнуктуруп кетти ал өстүгөн Зардыхан биздин тарыхчылардын биздин өкмөттүн назарына
Ölünbeydi. Ölünbeydi. Kaydağı bireyler akademik boldu, böyle memleketlik sıylıklar alıp jattı. Şıngıs Khan'ın eki tomu. Mına Ağorda, Joşkhan, Moğol üstürtündeki keyingi Türk tayfaları. Tüsündükti. Kuday o, bunun her kaysı bir akademik. Oy, bro, aytpanız. Okuluklar koy. Osunun bireyin elemedi. Eşkanday sisiyapat, kürmet, kürmet ketti o bakısı. Kürmet, kürmet. Bırak. Енді ұрпақ оның қадірлейді, осы мен айтып отырған үш ұлы жаңалығын осыны қалып мұрагерлік ететін ұрпақ енді өсіп жетіліп келе жатыр. Аға, мынау соңғы сұрағым болсын, сұрамасам ұждан алдындасын. Мынау қазір бізде бір жасанды тарихшылар шығып дейміз бе, әлде бір қоғамды сондай лаңсалуды жақсы көре ме? Мынау қазір Шыңғыс Ханды қазақтандыру. Өзіңіз білесіз, Либайды қазақтандыру, мына жер су аттарына аталарының атын теру қатысы болмас. Осындай бір нәрсе бір қылаң берді ғой. Жалпы осы не әрекет, осы Шыңғыс Ханды қазақтандыру шынымен мына тарих дұрыс болу үшін, таным дұрыс болу үшін тарих дұрыс болу керек қой әуелі. Біздің танымымыз тарихқа қатысты. Ал оны Шыңғыс Ханды қазақ қылғаннан біз не ұтамыз? Өз бұның құдайшылығын айтыңызшы, ғылыми шындығы қайсы осының? Оны Бұл шындықты жарылқанаға айтты. Жеріне жеткізіп айтты. Айтты. Бірақ соны оқитын, соны түсінетін, соны бағалайтын адамдардың санасы, тарихи санасы, ұлттық санасы, мемлекеттік сана жоқ. Жоқ. Бізде әлі өтіміз жарылып кетсе де айтайын мен, біз ұрылық жүздік санадан озбаған халық екеміз. Көтерілі алмай жатырмыз әлі. Содан әлі ажырамаған. Оны қоздырған мына ұрушылдық. Ал енді бұның ар жағында үлкен сұмдық жатыр. Бұл жай қазақтың жүзшілдігі ұрушылдығы ол өз ішіміз деген кіні. Ал енді бұның сыртында мына Қытай тұр. Бұны әзір әлі толық танып, бұған таңбалап, қара таңба басылған жоқ. Осы жаңа айтып отырғандарыңды шығарған кімдер? Либайды шығарған кім? Қытайдан келген Мұхтархан Оразбай деген сұмырай. Жалған тарихшы. Өзі 8 класс оқыған бар өміріндегі Қытайша 8 класс бітірген басқа оның тарихтан оның мүлде. Сол менің ылғи айтам, оны қандай жиындардың бәрінде де айтып келеатырмын, жазып та келеатырмын. Бұл Қытайдың агенті бұл. Тап таза Қытайдың агенті. Ол тарихпен айналысатындай оның бір білімі де жоқ, дайындығы да жоқ. Ештеңесі жоқ, Қытайдың дайындап берген дүниесі бойынша. Либайды елді байғып, жер суда тоғызып, дулат қылып, мына жерде ұрушыл жүзшілдердің қолтығына су бүркіп, бай келділерді. Қозғап бұларды. Жаңағы ұлттық санасын емес, ұрылық санасын одан бетер. Солардың қолына жаңа жалған материалдарды берді. Сөйтіп, мына ақымақтар соны Өліп алып, ой бай, Либай, Елдібай екен, Елдібай. Кімнің өз интервьюі бар, мен Елдібай деген аштым дейді, Өмір Бөкбай. Не бай келді? Сонан әлі менің бет-бе-бет деген үйіне барып, 5 сағат айтысқанда, сонда сұрадым бай, ой, сіз Қытайша нан сұрап жейтін Қытайшаңыз жоқ. Либайды қалай аштыңыз дедім, Америка аштым деген, мен бірдей ғой мынау дедім. Немен аштыңыз? Қане ашқан жаңалығыңыз? Тарихи дерегіңіз, қолыңызда дерек көзіңіз бар ма? Деп 5 сағат қиқылдасқанда ең аяғында Өмір Бек бұрышқа тығылғанда айтқаны ғой. Маған мына жақтан хабар береді. Беріледі деді. Оның үйіне мына ақ үй көрініп тұрған. Өші Осмаңайда оның үйі. Сөйтіп ақ үй, мына ақ үйден ба дедім. Сөйтіп қолымды қағып жіберді. Өй, сен де оттайды екенсің. Ақ үйден маған не береді деді. Енді қайдан? Көктен келеді. Көктен деді. Сосын, не дейсіз десем, көктен. Бұл қош. Е, маған көктен беріледі, деді. Сонан орнынан қарып тұрып барып, әке аға қолыңды әкел, дедім. Сен не болды, деді, әкел қолыңды әкел. Қолын берді. Қолын алып, жаңағы қытайшылып бітіп. Болды аға, дедім. Мен ақымақ екен ғой мен. Жеңілдім, тоқтадым, дедім. Оны ғаңтан боп бетіме қарап.
Ойбау дедім, аға, Құдаймен, көкпен тікелей эфирде отырған адаммен бір көкөзде бір тарихшы, жай бір қазақ, екі ол кісімен қалай пікір сөз таластыра алады дедім. Мен соны түсінбеппін ғой дедім. Бұл сіз Алламенен тікелей эфирде отырған адам екенсіз ғой. Болдым мен, жеңілдім аға, кешіріңіз. Енді кетемін деп десем, ана кемпір кеп, ой, ораза кезет, 13 жылы ғой. Ораза кезет. Мына ауру өкін өз больницадан, операциядан шыққан екен, уақ уақ шай ішіп есе. Мына 5 сағат болды екеуін қиқылдасқан. Енді біз оразамыз ғой, бірақ мына қайным бір екі бір шай ішіп кесін деп, соның шайын ішіп, мен бірінші этажға дейін лептімен әкеп шығарып салды. Сонда мен түңіліп кеттім ғой. Ойбай, мына Назарбаевтың қасындағы уәзірі оң қолының түрі мынау. Сонда бұлардан не ұлттық мемлекеттік саясат мүдде бар мынадар. Мынау жынды ғой мынау жүрген бір. Не нормальный адам ғой. Мына 21-ші ғасырда көкпен тілдестім деп. Ұят қой. Пайғамбар. Пайғамбардан кейін көкпен тілдескен адам бар деген естігеніміз жоқ. Және болмайды да. Мінекі сондай адамдарды қоздырды мыналар. Екіншісі Шыңғысхан. Қытайдан келген Зейнолла Сәніқ деген бір шаласауат біреу бар. Ол да тарихшы, Құдай сақтасын. Сол кеп Өмір Бөкбайұлының қолтығына кіріп, о да дәріп деп сол сіз ашқан жаңалықты біз қуана қарсы алдық. Сіздің етегіңізден тартып аяғыңызға тұсау болып жүрген бір оңбаған тарихшылар бар, Әлімғазы Дәулетхан деген сияқты. О, сіздікі дұрыс, Лебай ол дулат. Дау жоқ оған. Әлақ халықтың көзі жетеді деп қоздырған сол Зейнолла Сәніқ деген. Егемен Қазақстанға интервью бергенде, нанбасаңдар оқыңдар сол кездегі. 13 жылы. Сосын одан кейін келген мына Дүкен Масымхан деген. Ол Кехмендер деген бір түріктің таң дәуіріндегі Дибайдың замандасы Кехмендер деген біреуді. Қазақ дейді. Қазақ қып, оның ішінде суан қып болды. Оны Қытайдың өздері, оның қолдан жасалғандығы мына орыс Қытай менен жаңжал болды ғой 62 жылдары. Сол кезде Гомероның аузымен айтылып, баспасөзде жарияланып, Кехмендер деген осындай керемет Қытай менен достықтың үлгісі болған, Қытай сөйлемін жазған, Қытай тілін менің ана тілім деген деген сияқты қып. Соны ана Сағынтай Сұңғатаев деген керемет археолог тарихшы болды, сендер білесіңдер ме, білмейсіңдер ме. Ода Қытайдан келген археолог маман. Сол ана жаңағы Кехмендердің тарихын қуалап жүріп, соны шығарған адам жаңағы өлеңді қағазға түсірген адам сол ана Дұңқаңнан тапқан бір ежелгі замандағы бір сар қағаз тауып, соған жаңағы Кехмендердің өлеңі деп бір ана ескіше жақсы жазатын адамға жаздырып, соны жариялаған екен. Соны Сағынтай Сұңғатай ашып, сол адамның өзімен жолығып барып, ол кешірім сұрап, 70-ші жылдардан кейін бұл мәселе бүтіндей қалған. Қытайдың өзі айтқан, бұл жоқ нәрсе, өтірік мынау деп. Соны әкеп Дүкен мына жерде ойбай осындай. Міне осылар өнің күйінгі ең сорақы мына соңғы Әбенәйіп деген. Тілеген Әбенәйұлы. Сол Әбенәйіп деген өзі тексеріп, сұрастырып келсек, Тау-кен институтының мынау шахта инженері екен. Онда да ол бүңкі жуанкі дейді Қытайлар. 5 жылдық, 3 жылдық деген оқулар бар. Соның 3 жылдығын бітірген екен бұл жұрттың айтуында. Бұл бітіріп, кейін бұл ешқандай инженерді болып істемеген. Ғылыммен дайланысып, ешқандай бір ұзақты бір мақала жазбаған адам. Сол Қаба ауданы дейді, өзінің ауданында бар. Сөйірді саяси заң кеңесшісі деген бір өтірік не бар, мәнсәп бар. Сөйтіп істеп жүріп, мұн жаққа кеп, бірден ол Шыңғысханды. Тарих жөніңе көш, Шыңғысхан кім деп бастады. Оны кеп мына жалайырлар қағып әкетті. Шыңғысхан журналы деген ана Шыңғысхан институт құрылып, зерттеу орталығын ашып, оны Бексұлтан Нұржекеев сияқты
pseudo tarihçiler kolda vakitte. Sonra bu kişiye değil, Jurunuk'tun özü bunu bağın, hürmetli akademiklerine atak verdi. Köterdi o, Kuday o, bu ne degen uyatsızlık, ne degen cevapkersizlik, tarihka osunçalık kıyanat kılığı bulama. Men Jurunuk'a varıp aittim ayağa. Siz kimiksiz koy dedim. Kanday kimik ekeninizde men bilmeyim dedim. Jurt'tun aytuğunda akademik mıktı tarih kimik görünesiz dedim. Bırak ben iştengenizde bilmeyim. Men bilmegene siz kimik bulmayı kalmaysız dedim. Kimik bulsanız kimik çıkarsız, akademik bulsanız akademik çıkarsız. Alma tarihten eniniz var sizin. Evin ettiğim bana bu da Kıtay'ın agenti koy. Taptası Kıtay'ın agenti bu. Onun koluna dayındap beri batıranın bari anacaktan gelip koluna berilip koyulgan dünyalar. O özünün zettiğidir emes. Onun üstüne onun Şıngıs Khan'da akıp bana altın emelde, bana ilenin boyunda, onun kalsa Jarkent'te tuğuzadı bu. Yeah. Köşürden anacak kapar, odan kaytadan alıp. Sonunda anavalıga atakta Vizantiyanın tarihçileri atakta ana. Bir seyahatçısı var onun. O Şıngıs Khan ordasına deyin gelip seyahatname yazgan ana atakta kim edi Kuday. Solardın nesinde bir marşrut yazılgan go. Жүргөн турган Чыңгыз ханды кай жерден көргөн, кай жерге чейин барганы, аралык километрине чейин жер аттарына чейин барган. Сонун сүйтүп туруп, аны Архон Үч өзөнүн боюнда туган адамды кеп, мына Эленин боюнда тогузду. Кудай сабыр. Сого мына иттер надандар. Сонун ойбой улу жаңалык ашылды деп, бир тарыхчылар кайда карап отуруп, мынандай жаңалык ашылганда осун деген колдомайт деп жүрүнүп сөйлөдү го. Я, я, жакшы билем. Содан енді мынау Шымкентте жетсайда бір газеттің редакторы болған бір Оңғар деген бір тарихшы шықты. Ол оны Қоңыратқа балдағашан бітірді, медалында шығарып қойды, ескерткішін орнатып қойды жетсайда. Ол Қоңыратшылдар бар, енді Жалайыршылдар екеуінің арасында енді кім келісіп бітіспес жаулық айтыс тартыс бар. Мені осыған мен мақала жазып айттым. Ей, мынаны бетімен кетірмей, мынаны ғылым академиясы. Неге бір халықаралық деңгейде үлкен бір конференция ұйымдастырып, Моңғолиясы бар, Қытайы бар, орысы бар, Еуропасы бар, түркі бар, өзіміздің ғалымдар бар. Мынаған неге нүкте қоймайды? Неге мына халықты шатастырып, өзіне бытшыт болып отырған халықты енді кеп Қоңыратқа бөліп, Жалайырға бөліп, Найманға бөліп, керегі бір. Мынан тоқтатайық конференция ұйымдастырыңдар десек, жоқ, оған. Назар аударатын үкімет те жоқ. Енді ретімен келер, бірақ оны мына жастар біз түсінеміз. Оны біз түсініп отырмыз. Сондықтан әгі өтіріктің құйрығы бірақ тұтам дейді ғой. Аққа қара жоқ, қараға шара жоқ дейме? Ол әбінайға сеніп отқан адам жоқ. Өйткені де сондықтан шындық салтанат құрады ғой деп есептеймін. Осы мен аға мен өзіңізден көп нәрсе сұрағым келеді. Бірақ ана күн батпайым десе де кеш қоймайды деген секілді. Білгін келетін дүние көп қой, бірақ енді осы мен осы жерден тоқтам қылайық. Қымбатты көрермен қауым, осы мен сұхбатымыз тәмам. Мына сөзімізді жықпай келіп пікір білдірген өзіңізге тағы да азаматтық алғысымды білдіремін. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын, аман есен жүре беріңіз. Құрметтейміз өзіңізді, сыйлаймыз. Аман болыңыз аға. Рахмет.